Қалай жұмсақ әрі дәмді жұма шелпегінің рецебін білесіз бе? Сәлем достар, бүгін жұма шелпегін пісірамыз. Ол үшін бізге 500 грамм ұн, 200 грамм сүт, бір кішкене қант, 2 жұмыртқа, тұз, ас содасы қажет болады. Шелпектің қамырын илеген кезде сүт жылы болу қажет. Барлығын араластырып, жұмсақ қамыр илейміз. Достар, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Келесі видеоларды бірінші болып көре аласыздар. Жалпы, шелпектің сан алуан рецебі бар. Сөзсіз әр жанұяда өзіндік анадан балаға беріліп отыратын рецепттер болады. Ал мен болсам осы рецепті YouTube арнасынан алдым. Өзіме ұнаған рецепті сіздерге ұсынғым келді. Әр жұма күні анам шелпек пісіреді. Осы тағамды әзірлеу біздің жанұямыздың дәстүрі деп айтсам болады. Барлығымыз қара шаңырақтың астында жиналамыз. Әкем дастархан басында Құран оқып, өткен ата-бабаларымызға Құран бағыштайды. Достар, сіздердің жанұяларыңызда осындай дәстүр бар ма? Сол туралы комментарий қалдырыңыз. Осындай қамыр илеп, таба астында қалдырамыз, иіні қану үшін. Қамырды жарты сағатқа демалдырамыз. Дайын болған қамырды бөліктерге бөліп, жұқа қылып жаямыз. Достар, менің YouTube каналымда көптеген пайдалы, қолжетімді оңай рецепттер бар. Кіріп, көрулеріңізді шақырамын. Барлық қамырды жайып, менде домалақ форма шықпайды, бірақ бұл шелпектің дәміне еш әсерін тигізбейді. Сіздерде де осындай жағдай бола ма? Өз тәжірибелеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Шелпектерді қызып тұрған майға пісіреміз. Екі жағын тым қызартпай, сәл қуырсаңыз жеткілікті. Әдемі сарғыш түсті болса болғаны. Шелпектерді сұйық майға пісірдім. Бір жартысын тоң майға, не болмаса малдың ертілген іш майына пісіріп көрдім. Қатты айырмашылығы жоқ екен бірақ. Жұма күні шелпек пісірумен қатар Құранның 18-ші аяты Кәһф сүресін оқу абзал. Ғұсыл құйынып мешітке барып, жұма намазына қатысып, сонымен қатар пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға салауат айту қажет. Достар, менің видеом пайдалы болса, жақындарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Шелпегіміз дайын, баршаңызға ас болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.